Akınmette Minskespa'da otan kişiler biz Baytabek Ауданы Türkistan облысынан сөйлөстүңүз. Мына биздин Астанада отан Назарбаев Алмат деген согрула койгон бирлештин төрагасы. О бизге эч кандай жагдай жасаган жок. О келгенде бизге эч кандай көмөк берилген жок. Мына берилген мына телефонун сапасы да мынау мен көрүнүп. Мына 2019 жылы берилген сотка. Бул эч кандай 4 ак килобайт эч кандай таза Кытайдын нерсе. Арзан телефону. Мына көрүңүздөр. Сапасы өтө начар, эч кандай жөндөөгө келмейди. Э, бул ичинде сүйлөт программасы да жок. Ишкандай. А мына 2018 жыл берген телефон. Бул да сапасыз, жылына жетпей бузулду. Мына көрүңүз, мына акча батереясы бар, сынып кетти, сынып кетти. Ишкандай бул эң азы бул жөндөөгө да келмейди экен апарып көрсөткөндө. Осындай маселелер. Одан кийин мына Наурызбай болсаң 2021 жылы өкүлөттү биткен. Ол оны ешкім сайлаған жоқ, ол қараптан қарап өзі адамдарменен сайланып отыр. Ол дұрыс емес, заңсыз. Вообще заңсыз отыр. Ол орнынан кетсін, ол бізге керек емес, ондай жағдай жасамайтын болады. Кетсін! Наурызбай кетсін! Орынды босатсын Наурызбай. Одан кейін ол Наурызбай 1 миллион... 134 миллион 200 қанша? 82 мың. 134 миллион 280... 80 мың... Қарыз екен мемлекетке. Қалай жұмыс істеп отыр? Қалай жұмыс істеп отыр? Ол бізге керек емес. Ол бізге не, мысалы мына бізге кабинет беріледі. Ол кабинетке ешқандай бізге үлесі жоқ. Аудандық әкімшіліктер көмектесіп отыр. Столына дейін, компьютеріне дейін аудандық әкімшіліктер беріп отыр. Ал Наурызбаевтан бізге бір тиын, бір нәрсе бөлінген емес, бір нәрсе көмектескен емес. Жана одан кийин жана эмне айтсаңыз? Ким сөйлөдү? Айт. Бизде мүгөдөктөр Казакстан Республикасында яны бул заңдылыктар бизде сакталып жаткан жок коомдо. Бизде мисалы 2018-де мен акем биринчи топ мүгөдөгү сагат берди. Сагат как обычный простой сагат, ол көз көрмөйтүн адамга говорящий сагат керек, ол сөйлөп турадын. Ол простой сагат истелинмейди. Вообще колдонсо жарамайт сагаттар берген. Телефондо берилип аткан жок. Айтсак мен көп кол сағат 240 па қанша жана? 240 сағат берілу керек айына. Бізде ода беріліп жатқан жоқ. Биылдан бастап көзде 6 сағат алғанбыз, енді 4 сағатқа қысқарып кетті ол сағаттың бәрі. Январь өтті. Қазір уже февраль болды. Айлық жоқ біріншіден. Ол біз қайтып күн көреміз. Оның жейтін тамағы бар, жүретін жолы бар. Енді санаториямыз бар. Бізде мысалы мен 2012-ден бері отыр. Осы уақытқа дейін бірде бір санаторияға барған емес. Неге десеңіздер, оның қасына жүретін өзінің қамқоршысын қосып бермейді. Ояқта оларға жағдай жасалмайды. Өйткені бармайын дейді. Неге? Мен астымды жумайды уақытында, жүретін жеріме жүрмейді, әкетті тастайды кетеді, как мал сияқты дейді. Сол үшін сіздер жеке көлік үшін қасына қосып беріңіздер, 15 күн демалатын положенный нәрсесін беріңіздер. Сіздер біз басқа ештеңе сұрап жатқан жоқпыз. Ол бір. Екіншіден енді сағат жөн неғып десеңіздер, қоғамда болатын ол барлық мүгедектердің жамайқайы ғой. Соны реттеп неғып десеңіздер, сіздерге бұл өтініш. Наурызбай мырза ешқандай көмек бола жатқан жоқ. Иә, Наурызбай болмаса басқа ешкім көмек бола жатқан жоқ. Қоғамдық жұмыстарға тартылып жатқан жоқ. Аудан, ауыл бар, басқасы бар, сен ұстамайтын жерлер бар. Біз мына отчет деп отырмыз, интернеттен тапсырасыңдар деп, біз отчетті тапсыра алмаймыз. Ол бір. Екі, интернет ұстамайды мүлдем. Даже свет жоқ ауылдар да бар. 30-20 үй тұратын ауылдар, сіздер қалай оларға отчет тапсыр деп айта аласыздар? Сіздер талап қойып отырсыздар ғой. Ол талап бізде орындалмайды. Бәрінің Наурызбай кінәлі деп ол. Бәрінің Наурызбай кінәлі бұл жерде. Соның бәрін шешіп ақ қарасын анықтап берсеңіздер. Толықтырып жіберіңіз әкеменді. Курортты жаңа не айтасыз? Құлатын көп сөйлейді. Курортта қане. Мен айтам, ұстамай ақ бұл айтай берсеңші. Ал енді мынау құрметті бір жерде зағип жандар жиналып отыр. Бүгін е айлық алмай уақытылы, е уақытылы қаралмай осындай мүгедектердің құқығы қорғалмай жатыр. Мынау жоғарыдағы Қазақстан бойынша зағиптер қоғамының президенті Наурызбаев жолдас ешқандай бізге көңіл аудармайды. Бөлінген ақша бізге келмейді. Ол тек қана жеп жатыр. Облыстағы
Баспарды ешқанда қарамайды. Былтыр екі жыл болды ешқанда жәрдем жоқ әлеуметтік. А жаңағы курортқа жібереді, жібергенде жаңа жеке көмекшісі жібертсіз жібереді. Барған жерде ол жағдай жасалмайды. Баратта 20 адамға бір адам дайындап қойған, бір жерге отырғызып кетеді, екінші жақтағы ол кешке дейін отырады, азынан кешке дейін емделемейді, демаламайды. Сандал бар қайтып келеміз. Ал енді жаңағы бұл енді жаңағы әлеуметтік жәрдем ешқандай жоқ. Мысалы, мына жеке көмекшілерді біз былтыр 6 сағат алып келген неше жыл. Ал енді біз 21 жылға бәрі 4 сағатқа түсіріп тастады, сол айқай болып отыр әлеуметтік. Қазір шұбап жүрген зағиптер айлық ала алмайды, жағдайы жоқ, жеке көмекшілер сандалып бәрі кетіп жатыр, істемейміз, ақша төлемейді деп. Осыны бізге енді осы Наурызбай келді керек, ол енді 21 жылы оның өкілеттігі бітті. Бізге Наурызбайдай жемқор адамның керегі жоқ. Заңсыз сайланып, заңсыз отырған. Бізге жаны ашитын әлеуметтік зағиптерге, мүгедектерге жаны ашитын адам керек бізге. Вот осыны ескеріңіздер. Рахмет тыңдағандарыңызға. Ал мынау енді зағиптардың жағдайын жасау керек қой, болмайды. Зағиптарға мынау Наурызбай деген өзінің қалтасын ойлағаннан кейін ол болмайды ғой. Мына қалыпты шулатпау керек. Мына айлығымыз енді 2 ай болды, 1 ай емес, 2 ай. 4 сағат деген не деген сұмдық? Ол не ол 22 мыңға не алады қалыптар? Осы зағиптардың жағдайын жасау керек. Біріншіден санаторияның жеке көмекшісімен бару керек. Одан кейін жаңа санаторияға барғанда жағдай жасалмайды ғой еш уақытта барған кезде. Жаңа платный болып жатыр көпсіні, платный ол жағдай апарып төсекке тастай салады. Жатқызып әлгі апармайды, әлгі қытықпайды ол зағиптардың. Одан қайта жеке көмекшімен берген дұрыс санаторияға барған кезде. Осы айлығымызды көбейтіп, бәріміз жағдайымыз жасап берсе бізге сол өтініш. Наурызбай кетсін деп отырмыз. Инва такси. Такси бізге ләж болса, мүгедектерге такси болса екен деп отырмыз. Соны қарастырсаңыздар жоғарыдағылар. Ал енді мынау зағиптар қоғамының жиналысында отырмыз. Әрине сөйлейтін, айтылатын сөздер көп. Мысалы менің өзімде 4 мүгедек бар үйімде. Әйелім жарамайды. Больницаға анализ алуға көрінуге шарамен кеше қарда шарамен апарды. Бізге сол ине такси болса екен. Ол тағыда мына курортқа баруға басқа да әйтеуір керекті нәрселердің бәрін берсе деп ойлаймыз. Әрине бұның бәрі басшы жаңағы Наурызбайдың Алматы соның арқасында ғой. Ол кісі енді осындай жағдай жасамағаннан кейін Ауыстың бізге керегі жоқ. Ләжі болса, кетіп орында бір ұзын мүгедектердің жаны ашитын, жүрегіне сезетін бір кісі болса екен. Осы біздің айтқан сөзімізді сіздердің құлақтарыңызға жетсе екен. Одан кейін биыл берген ноутбуктың несі памяті вообще аз, ешқандай программа жарамсыз, сәйкес келмейді. Арзан. Осы мәселе, мына телефоным, одан кейін әлеуметтік такси. Өте қиындау, біз әлеуметтік такси ол районында жүреді дейді, ол мүмкіншілік емес, ол районында ауыл ауыл бар, мысалы 40 жүрамайтын, сол үшін ауыл ауылға шығарсаңыздар. Мына Наурызбай ешқандай бізге жағдай жасап жатқан жоқ. Бұл негізі осының бәрі Наурызбай Алматының міндеті, өйткені ол Астанада отырады, осы мәселенің бәрін ол тыңдау керек, осының бәрін сол депутаттар бар, мәжіліске жеткізу керек. Ешқандай жұмыс жасамаған 4 жыл бойы. Наоборот, біз артқа қарай кеттік. Жеке көмекшіні алып тастады, курортқа баратын. Ол 10 адамға барады, ана жерде құлап аяқтарын шығарған қанша адам болды? Жарақат алып. Наурызбайдың бұл мысалы, мүгедектер бұл мысалы, больницаға көріну үшін ол ақша беру керек. Ешқандай ақша бір тиын берген емес. Мына шараларға да көмек бермейді ешқандай. Оны беретін жаңағы әр ауданның төрағалары бар өздерінің, солар спонсор іздеп табады, одан аудандық әкімшіліктер көмектеседі. Ал біздің зағип жақтардан ешқандай бір тиын көп. Облысныйдан да көмек бермейді зағиптер төрағасы, астаналықтан да көмек бермейді. Ол жерде 8 адам отыр, осы Шымкент облысына сайланған. Біреу мүгедектердің жағдайын
көтеріп, біреу мүгедектердің жағдайын несін жеткізген адамдарды. Науызбайтын. Біреу ешқандай көтеріп жағдайды айтпаған жоғарыға. Ол бізге керек емес сондай. Бізге шын жүрегі жанашытын, мен осы дауысымызды сол жоғарыға жеткізетін адам керек. Науызбай кетсін орнынан. Кетсін Науызбай. Оны заңсыз сайланды. Заңсыз отыр. Бізге керек емес ол. Рахмет. Енді мынандай жағдай. Бұл Науызбай жоғарыдан ақша бөлініп отыр, оны бәрі жеп отыр. Облыс басшылары жаңа, облыстағы төрағасы бар. Ешқандай жәрдем жоқ мүгедектерге. Әлеуметтік ешқандай жәрдем алмаймыз. Мысалы, курортқа барсаң да жәрдем жоқ. Басқа да бұл Науызбайдың бұрын алдында біз 15-16 жылға дейін мысалы бізге жеке көмекшіні жібереді. Біздің сапара жүрісіміз. Алматыға Спутникке барғанда жол кірген бәрі төлеп тұрды, барып келуіңдер. Ал Науызбай келгелі төлеудің орнында төмен қарай кетті бәрі. Бұл енді дұрыс емес. Науызбай орнын босату керек, жұмыстан кету керек. Теплоқұралдардың бәрі жарамсыз. Өңшең жаңа атқоттар беріп жатыр, арзан, жарамай өтпей қалғандар. Осы мусор. Осының бәрін қадағалайтын адам жоқ. Бәрі сол жоғары жақтан бәрі балық басынан шірейді деген. Бәрі жоғары жақтан боғасын ауылда не болады? Бәрі сондай болып жатыр. Бұл кетсін Науызбай жұмыстан. Қарсымыз біз. Дұрыс айтты. Қарсымыз. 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 Босатсын. Босатсын. Сөйлеу. Бұл сөйлеу. Жынан тұтып. Адамда бәрі. Қарып тұрмын бейдеу ма? Бұл қазір бұл неге кетеді?